Так, бугун менде, ёма, Джессика мен свидание, ой, ёма, я бугун адам кусап, нормально, блин, свидание барып кайтайықшы, ёма, абден дайындалдым бар, қымбат рестораннан, ой, ёма-ё, көлігім сындырған ғой, қымбат рестораннан орын столик заказ беріп қойдым ғой, ёма, ондай ешкім істеген жоқ қой, явно, блин, на машинада, четкий машина, арендаға алдым, ёма, мынау, қандай даты, ёма-ё, ұмытып алдым ғой, уже, а, Porsche 918 Spyder ғой бұл, ема, кабриолет айди заказ бердім, ема, бүгін қызбен свиданияға барудың амалы, соска машина, оно, блин, қазір, так, іші бәрі дұрыс қой, әйтеуір, іштеңке, мусор іштеңке қалдырып кеткен жоқ, мусор ішінен бағана алайын, мусор лақтырайын, так, ема, соска көлік қой, мынау, наған точно сынады Джессика бүгін, точно сынады, балалар жиналып қапты ғой, айтпақшы. Я бүгін айтпақшы, ем, очередьпен свиданияға барамыз деп едік қой, бүгін мен бірінші болам. Мен енді точно бірінші болам. Точно бірінші болам бар ғой. Так, жігіттер, саламалейкум, чо там, базар жоқ, свиданияға барам деп машина сатып алғансың ба, қай жақтан сатып алған, ақша жоқ, ема. Короче, арендаға алдым, бір сөзбен айтқанда мынау не Поршенің ше, қымбат тұрады, ё, суткасына. Кәдімгідей 20 мың теңге осы бір суткасы ше. Базар жоқ екенсің сен. Дану Гүлбану, бүгін мен очередьім ғой, мен бірінші барайын да, құмай, мен бірінші барам конкретно, сендер не? Офигели что ли? Мен бірінші барам дедім ғой конкретно. Әй, біз өткенде барып қойғанбыз, ема, болмады, в общем, жараспады әңгімелеріміз ше. Соны айтамын, блин, ема, болмай қалды, ема, не істейміз енді, білмейміз енді, көреміз қалай болатын енді, ема, свидание. Барған мен бізді таңдауы мүмкін ғой деген сияқты әңгіме ғой негізі. Жігіттер, мен сендерге каканаист айтайын бар ғой, конкретно мен барайын свиданияға бірінші ше, өйткені мен будущийді көре аламын да ше, біліп отырсыңдар ғой бәрі, бұл Джессика деген менікі болатын ше. Аха, иә, саған сенікі болады. Ол бағанда сынбады ғой, даже маған качок зверге сынбады ғой, зверге даже, ема. Енді сен түріңе өзіңе қарап алсайшы, ема. А так мен красавчикпін ғой, қара прическам да мощный сочный ғой. Маған сынды ол негізі ше, просто бар ғой, мен қызым бар, бала шағам бар, үйленемін деп отырмын да, просто халочкаға ше үйленемін деп, серьезный отношение. А так біліп отыр ғой, маған сынып отыр ғой ол, кәдімгі маған ше. Мен болмасам бар ғой, ол аяқта лашы жүрмейтін де еді негізі ол. Мынандай кәдімгідей, ема, нені қаяқтан алып алғансыңдар сендер, не дейді, самооценканы қаяқтан алып алғансыңдар, ема, жерде жатқан самооценка емес қой сендердікі кәдімгідей, әрине, ема. Қысқасын айтқанда, бән жігіттер куә, өткен мен бірінші, мен соңғы бару керек едім өткенде кеше ше. Просто Джессика шаршап қалды, сол себепті мен бүгін бірінші барам, ренжімеңдер жігіттер, бірақ мен бүгін бірінші свиданиядам. Дану Гүлбану бізбен келіскен жоқ, сол сен конкретно, сен өткенде баруың керек еді ғой. Соны айтамын, кішкентай Джонни, чё за фигня, чё за подстава, болмайды олай. Болса да болмаса да сол, в общем, жігіттер, ренжімеңдер. Міне мынау куә болып отыр ғой, мынау черная пантера, ана халық отыр мына жерде, ана жақта капитан америка отыр. Иә жігіттер, өткенде бара алмай қалды, ол барып қайтсын, ұят болады. Соны айтамын, ема, сендердің очередьтарың келеді ғой бүгін, сендер очередьтарың ғой. Бүгін бірінші барып кетсін, не болды сендерге? Жігіттер, тартып алмасын сендердің әйтеуір ол қызды. Қаяқтың маған қарамайды ау сол ше, қаяқта келеатқан сияқты ғой. Так, балалардың бәрі жиналып қалған сияқты ғой, бүгін мен свиданияға баратын күнім ғой, иә. Сәлем, аха, қалайсыңдар? Так, кім екен бүгін бірінші? Айтпақшы, кішкентай Джонни еді ғой бүгін бірінші. Жарайды, қазір барып сөйлесіп көрейік, қалай болатынын. Иә, балалардың бәрі маған қарап тұрған сияқты бар ғой, білейін. Яғни мен сонша бәріне көңіл бөлдіремін, өзіме түсінбеймін бар ғой, тегі мектеп деген әдемі негізі. Так, тезірек қай мектепке баратынын шешіп алайын, одан кейін барып көре жатармыз, қалай болатынын. Так, сәлем жігіттер, қалайсыңдар? Ой, Джессика, қалайсың, қалай келген байқамай да қалдық қой, қалай жағдай? Иә, жақсымын, аха, өздерің қалайсыңдар? Ой, шүкір бола, жақсы. Бүгін әбден дайындалдым саған, қай мектепті таңдау, қай сыныпты таңдау керек екенін көрсету үшін. Бәсе, мен бүгін как раз боянсылам шығып едім, қайқа барамыз? Ол подарок, в общем, саған ше, сен жаңадан келген оқушысың ғой енді. Сол саған подарок, в общем, мен саған қазір көрсетемін қайқа баратынымызды. Сендер маған ондай подарок істеген жоқсыңдар ғой конкретно. Жапша аузыңды, зверь, немене бөлесің, ема, сытырылмай отырсай паканалар барам дегенше. Мен де новичок кезде конкретно бармады, маған же істемейді ондай заттарды, ема, саған ғана істеп отқан сияқты Джессика. Ой, өте рахмет көп сендерге, иә, сендердің вниманияларың күшті болып жүр маған. Ондай болатын болса не істейміз, бастаймыз ба, че там, кете береміз ба? Иә, бара берейік, жүріңдер, уже ертең әргі күн сабақ қой, маған тезірек шешу керек. Все смело ғой, иә, ертең әргі күн сабақ же. Күніге мына жаққа сен үшін жиналып жүр ғой супергеройлардың бәрі. Соны айтамын, иә, сол ғой. Так, жігіттер, ондай болса біз кеттік, ладно, давайте ни пуха ни пера десеңдер, жөшіме жүр, ал артынан ере бер, мен сен үшін арнайы көлік сатып алдым ғой. Ой, қойшы, қандай көлік? Қазір көресің, ема, тема көлік, ема. Так, міне алдымызда тұр, кабриолет алдым сен үшін, шаштарың артқа қарай деп ұшатындай қып ше. Сол сен демалсын деп, в общем, мынау кеше балалар сенің ығырын шығарып жіберген сияқты, басыңды ауыртып ше, бүгін менімен демаласың, сен точно айтамын саған бар ғой.
Күшті. Мынау сен алған сатып алдың ба не көлікті не? Аха, сатып алдым осы көлікті. Арнайы сен үшін сатып алдым, білесің ба? Е, мынау Porsche 908 Spyder емес па? Дәл өзі екен ғой. Иә, иә, Porsche Spyder, сен білесің ба не бұл көлікті не? Иә, мен бұл көлікті армандап жүретін ғой. О, базар жоқ, как раз бүгін мінеке отырасың. Ондай болса мен айдап барсам бола ма? Енді сен білмейсің қайда баратынымызды. Жарайды, ладно, сосын айтайын онда қайтар кезде. Отыр онда, кеттік. Болып кеттік болса кеттік онда, отыр көлікке, кеттік ал. Так, Porsche Spyder 908. Ал, апа, апа, чо, қалай, нормальный ма? Мен бойым сәтсел кішкентай, енді былай-былай жақын отыру керек есіп, рулға шы. Ой, іштен кетпейді, смел ау. Ей, болыпты ондай болатын болса, мә, бүгін сен қандай әдемі болып тұрсың, кәдімгі күшті боянғансың ғой. Сонда не, сен айтқың келіп отқан не, мен бояусыз әдемі емес деп ойлайсың ба не? Ей, жоғы, саған вообще боянудың қажеті жоқ негізі, бар ғой, ладно, көп сөйлемей қой, не, кеттік, бастай берейік, аха. Біздің бүгін баратын жеріміз саған секрет болады, қазір жеткеннен кейін бірақ көретін боласың. Қайда барады екеміз? Қазір көретін боласың, уайымдамасайшы ол жағынан. Мә, мына көлік кәдімгідей қатты жүретін көлік, иә? Сол ғой, ё-май, қатты жүреді екен. Абайлау керек, мұндай көлік деген өте опасный көлік бұл ше. Бәсеке, осы саған сұрақ қойсам бола ма? Иә, қоя бер, не сұрақ? Осы өткенде балалар не деді саған, не әңгіме айттыңдар? Ой, айтпағандар жоқ, істемегендер жоқ олардың. Ұнаған жоқ ешқайсысы маған. Е, дұрыс, не қыласың оларды, ё-май? Вообще дымға керек емес адамдар олардың бәрі негізі бар ғой ше. Жоқ, қай мектеп, қай класқа баратын шештің ба негізі? Уже ертең арғы сабақ қой. Сонда мен дайындалып жүрген жоқпын ба, сендермен кездесіп қайсына баратынын білмей. А, е, ничего. Дайындаламыз қазір. Так, мына жерге көлікті былай қойып қояйық. Оп, оп, ақ жерге ақ көлігімізді. Так, болды, осы жерден түсеміз. Келдік мінекей. Бұл не, бұл қай жер? Ай, бұл деген әлемдегі ең қымбат ресторан, білесіз ма? Ең қымбат. Бұндай қымбат ресторан әлі жоқ жерде. Так, мына көрдіңіз қанша этаж? Ё-майо, сіз деген көрсеңіз, бұны қазір ён аузыңыз ашылып таң қаласыз кәдімгідей. Мә, мен бұндай жерге вообще келмеппін, мен бұндай жерге ешкім шақырмаған. Ой, мен зато мінекей мен шақырып отырмын дегендей. Мына ішін көрдің ба, қандай әдемі? Шынымен де әдемі екен іші. Иә, өте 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 қатты әдемі ғой іші. Иә, қай жерге отырамыз біз? Бұл жерге отырмаймыз біз. Мен отдельный столик заказ бердім ғой екеумізге. Қойшы, отдельный столик па не? Иә, бұл біз төбеде отырамыз, ол жоғарыда. Қазір лифт шақырайын, қазір тоқта, қазір. Чо, қалай, вид қалай, маған аяқта сәл көрінбейді. Сол, бақ көзім көрмей тұр. Осы жері, осы жер, мен заказ берген жерім. Мә, күшті екен, әдемі екен. Бұндай жерде мені ешкім шақырған жоқ қой әлі. Ой, әрине, бұндай жерге менің ғана ақшам жететін жер шақыруға деп қоясың. Кредит алып отқан баяқтың білсін. Ех, осындай вид тема ғой, вид мына жерде кәдімгідей ше. Ё-май, маған ұнап тұр қатты негізі ше. Сәл төбесінен шыққанша, қазір ренжімесең көзім көрмей тұр, просто ол видті көріп алайын. Е, әдемі кәдімгідей, е. Айтпа, әдемі екен вид, аха. Е, короче, қазір официантымыз келсін. Так, официантымыз келсін, одан кейін заказ бере берсек болады. Так, официантымыз қайда? Ё-май, ұзағынан жоқ болып кетті, что-то. Официант! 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 Түп, мына бәрін кім оқып қалды мына жерге? Саламатсыздар ма, саламатсыздар ма? Мен Брэдпін, менің атым официант, сұрай беріңіздер не керек? А, саламатсыз ба, сіз Брэдсіз, атыңыз официант дейсіз ба? Жоқ, мүмкін наоборот шығар, сіз официантсыз, сіздің атыңыз Брэд шығар, может? А, иә, солай шығар, иә, солай шығар. Бүгін бірінші күн жұмыс істеп отыр едім просто. Чо там, не жейсіздер, не қалайсыздар, не жейсіздер, не жегілеріңіз келіп жатыр, нан жейсіздер ма, су ішесіздер ма, не жейсіздер? Ой, мен деген білмеймін, бірінші қыз заказ берсін, одан кейін көрерміз. О, айта беріңіз, қарындас, не жейсіз, айта беріңіз. Чо там, самса ма, пирожки ма, беляши ма, или қандай бар еді тағы да бізде? Тандыр самса бар айтпақшы да, иә, тандыр самса. Білмеймін не жейтінімді, сіздерде не бар, не советовать етесіздер? Ой, бізде беш бармақ бар, ойшым, беш бармақ. Нағыз қазақтың тамағы, тема тамақ, ішінде қазысы көп, братан. Ойшым, саған ұнайды қарындас? Мен сізге қарындас емеспін, дұрыстап сөйлеңіз. Ой, қарындас, ой, қарындас деп ой, не болды сізге? Иә, жарайды, не деп сөйлейін сізге? Братан, не деп сөйлейін? Аты кім нағыздың? Бұл қыздың есімі Джессика ханым. А, Джессика ханым дейсіз ба? Жарайды, Джессика ханым болса, Джессика ханым да, ой, Джессика ханым, не жейсіз, айта беріңіз. Мен беш бармақ жегім келіп тұрған жоқ. Мен білмеймін даже, сіздерде мясо по-тайски бар ма? Ой, мясо по-тайски дейді? Ол немене бәле тағы? Тайски, не, тайцтан жасалатын тамақ па? Мен түсінбедім что-то. Е, бізде не бар андай айтпақшы? Хинкали бар, хинкали. Деп сорпасымен жейтін ше? Жоқ, мен хинкали жегім келіп тұрған жоқ. Маған андай бір легкий тамақ айтыңыздаршы. Легкий тамақ дегенде андай помидор огурцыдан жасалған салат бар негізі. Е, прикол ұстап тұрсың ба? Нормальный тамақтар айтсайшы, бауырым. Е, прикол емес, братан, қандай прикол? Е, не, онда не жейсіңдер, так. Қазір тоқтан менюді қарайын, ішінде плов жейсіңдер ма? Плов? Дерзкий, четкий, өзбекский плов. Е, жақсы көріп боласыңдар кәдімгідей, қайтып келесіңдер сол үшін, білесіңдер ма? Жоқ, мен плов жегім келіп тұрған жоқ. Е, мына қыз өзін жеген, братан, свидание ма сендерде? Иә, свидание. Жоқ, свидание емес. Е, ондай болса басың бос шығар онда сенің. Ондай болса, может, аузыңды жабарсың. Уай, иә, братан, мына мен қалай жүріп отырсың, е, анау кәдімгі мінез деген жатыр екен ғой кәдімгі. Е, сен короче өз жұмысыңды істеші, бауырым, тез тез ма, тамақты қазір таңдайды, соны айтып отырсыншы, қандай бір совет берсей. Е, компот ішесіңдер ма?
ба компот. Бирок ал бу жерде сатылмайт ми? Үйдөн өзүм жасап ак билем ошомчу. Арзан 1 литр 1000 ак теңгеден ошом короче. Компот дейсин ба? Компот жесин ба? Джессика. Жок, мен компот ишим кеп турган жок. Билмейм башка не жесиңдер, ёма. Онда лагман жендер, лагман бар андай суйру, куйру, муйру, фуйру, туйру, мусуйру, тумуйру, мукуйру, туйруру деген. Соны турурурру, тарарай, тарарай, туруй деген лагман бар ошом жесиңдер ме? Жок, мен андай иштеңке жегим кеп турган жок. Сиз өзү бир түрлү экенсиз. Не жесиң айтсаңчы сен, өзүңүз айтыңчы, не жегиңиз кеп тур негизи? Айттым го саа, маган бир легкий, диетический. Семирмейтин бирденке берчи. Так, ондай болса бизде татта ава бар. Ава жейсиз, короче. Прикол, прикол, ладно, ладно. Өтте баурына приколың, диетический ава дейсің ба? Братан, екі күлкілі бірденке айттым ба не? Қуасың ба сен? Ойна ойнап қайт, прикол, прикол. Все, все, қойшы, болды, күле бермекші болды. Не жейсіз ба, мен айтсаңшы, қарындас, уақыт жоқ адақта басқа клиенттер күтіп тұр. Сен де өзің бір нормальный бір официант емес екенсің, айтсыншы нормальный бір тамақ айтсай, қыздар қандай тамақ жейді өзі? Қыздар басымдан бізде фастфуд заказ береді өшім. Картошка фри, мартошка фри, там гамбургер, чизбургер, донер, шмонер, не, қандай, люля кебап, айтпақшы, люля кебап демекші, шашлык бар, шашлык жейсіңдер ма? Сіздерде шашлык бар ма сонда? Әрине шашлык бар, Вазген деген біздің бір өзбек келе чеченс пе біреу өзім дайындайды вазген шашлык десең болды шын шашлыгын дайындап береді кәдімгідей мен сол шашлык жеймеуші бірақ бірінші қарындас таңдап алсын сосын бар мен заказ беремін сен братан аш қалатын сияқтысың ғой мына түріңмен бар ғой мына қыз әлі заказ бермейтін сияқты не жейсіз мен айтыңызшы шашлык жейсіз ба так шашлык емес маған гречка бар ма сізде гречка жоқ өшім ондай болса бір сорпа беріңіз ой біздің ресторанда сорпа дайындамайды сорпа деген слабактарға арналған ғой сорпа деген арзан сол үшін бізде бізде стейк бар стейк жейсіз ба стейк жоқ мен етті затты көп жей бермеймін мен семіріп кетемін әйтпесе мына арбуз жесеңші арбуз жейсіз ба арбуз бар как раз үйде туралып қойды анау жоқ арбуз жемеймін мен арбуздан туалетке бара бергім келеді мына қыз не жейді мына қыз қалай сөйлесімсіңдер мен қалай сөйлесем қысқасын айтқанда тағы да не бар жейтініңіз тезтез айтыңызшы бифштекс бар ма бифштекс дейсіз ба так бифштекс бифштекс так бифштекс бифштекс бітіп қалыпты соңғысын жаңа бір мужик жеп кетті ой блин не жесем болады енді не бар енді сіздерде қысқасын айтқанда бағана айтқан заттардың бәрі бар шығар деп отырмын ондай болса плов бере салыңыз өзбекский плов жаңа вазген дайындайды ой плов бітіп қалды қарындас онда неменеге плов жейсің ба деп отырсың сен адам мен ойнап отырсың ба сен жоқ просто жай ғана плов бар деп айтқанмын ғой болған деген ғой бар дегенде болған ғой шын кезінде қазір қарап отырмын списокта бітіп қалыпты ғой так онда не бар соны әкеп бере беріңізші любой зат не бар так короче картошка фри бар одан кейін барып гамбургер чизбургер донер бар вообщем қайсысын жейсіз мынау қымбат ресторанда тек қана фастфуд бар ма не иә бұл негізі қымбат емес бұл арзан ресторан по идее фастфуд не ғой негізі бұл үндемей отырсаңшы қуасың ба не айтып отырсың тупой урод тупой айтпайды ой ой жоқ бұл өте қымбат кафе өте қымбат ресторан братан неге алдап қойғансың ба короче сол үшеуі бар қайсысын дейсің бере берші сол донер ма или гамбургер бере берші гамбургер болды бір гамбургер сізге ше жаңа пловтарың шашлыктарың жоқ па сонда айттым ғой қазір ғана жоқ деп или сіз саған бар брат негізі по идее ше саған шығады мына жақта бір порция қалайша оған шығады маған шықпай ма сонда жоқ сізге тек қана фастфуд қана бар сол ана досымның жаңа не істейді да сондай ше в общемше короче қысқасын айтқанда сізге екеулеріңіз гамбургер беремін болды так суға не ішесіздер су қандай су ішесіздер ал айта бер джессика қандай су ішесің так сіздерде не компот бар дедіңіз ба жаңа компотты бағана осы жерде велосипедпен келе жатып өзім ішіп қойыппын есімнен шығып кетті ора компот бітіп қалды ой мыналарың біртүрлі екен тегі так ондай болатын болса кола бар ма ой кола да жоқ кола газированный сатпаймыз онша емес қой олар ондай болса фанта бар ма фанта да газированный ғой қуасың ба так ондай болса ту не ішсем болады сүт бар ма сүт айран сүт айранды ауылда ішесің бұл жерде сүт айран жоқ түсіндің ба так жарайды онда так ондай болатын болса мен ішетінім не бар соны айтыңызшы шай бар шай шай ішесіңдер ма кәдімгі ауылдың қарапайым қара шайы бар жарайды шай бере беріңізші сол шай немен сүтпен сүтсіз сүтпен бере беріңізші сүтпен сүт жоқ үйде сүтсіз ғана тек қана бұл жерде ондай болатын болса сүтсіз бере беріңіз так сүтсіз шай қантпен қантсыз қантпен әрине қант жоқ екен бізде қант жоқ ренжімеңдер қант жоқ екен емае қантсыз вообщем бопты қантсыз бере беріңізші қара шай ма көк шай ма қара ішетін шығармыз иә қара болсын көк болсын бере беріңізші в общем қысқасын айтқанда не бітіп қалыпты заварка бітіп қалыпты бізде әшейін су бар қайнатылған су бопты сол қайнатылған суды бере беріңізші онда қайнатылған су да жоқ екен ғой емае мына жақта жазып қойыпты ғой қайнатылған су жоқ деп ол кішкентай қылып жазып көрмей қалған ғой әшейін кранның суы бар вообщем ішесіңдер ма бопты сол кранның суын бере беріңізші қанша литр керек бір бір стаканнан бере салыңызшы ой стакан жоқ бізде ана кувшинмен жесіңдер тек қана кувшинмен ауызбен от құт құт деп ішесіңдер ғой вообщем или алақандарыңа құйып аласыңдар ма сондай бір бәле қылыңдар енді ту мынау қандай қандай жер өзі екінші келмейміз бұл жерге иә иә екінші келмейміз аха позор етіп
адамды. Эй, стакандарың жокпу сонда? Ойнап айтам, стакан бар, о, кай жерде стакан? Стакан жок жер, ресторан, кафен көрүп кеттиңдер, кызыксыңдар. Ондай приколдарыңызды башка бирге сактап отуруңуз, түшүндүңүз ба? Жарай, жарай, ладно. Так, эки гамбургер, так, суу крандан, так, эң кымбат бул жерде крандан суу го, в общем. Бул лайха да, биринчи этажга түшүү керек, в общем, мен аңгемеси узак, в общем, бир сөз менен айткандачы. Сол, короче, бир стакан сууң 25 000 теңге болот. Кумаш кандай 55 000? Э, кума кандай 55 000 бир стакан сууң жынтысың ба? Энди биринчи этажга түшүү керек, братан, лифт истемейт. Багана көрдүң, сен өзүң миндиң да соңгу рет. Сол лифтпен туруп калды го, ё-моё. Жайып астына түшүп келди деген бир азаң эмес, шашак болоң баарын, эма. Ондай болсо чай канча турат сендерде, ондай болсо? Э, чай деген бизде арзан 5 теңге турат бир стакан. Ой, бир стакан деппин го, бир чайнеги. Сол чайды бере берсе онда. Э, чай жок дедим го, жаңа эмне бересиңдер, түшүнбөйсүңдөр ма, ё-моё, адамды? Онда суу керек эмес, суу ичпейбиз. Так, суу керек эмес па? Бопту онда. Гамбургер 155 000дан барга. Я кыл дейт, кандай 155 000 гамбургерлер, э, куасың ба, баурум? Я, энди сондай, в общем, не истейбиз эми, баалар осындай, не истейсиң энди? Брат, касперет бар, если чё, касперетпен төлөсөң болот. 155 000га жейбиз ба, не сонда, не фастфудта? Сен жегиң келип тур ма негизи? Мен негизи карным өтө катты ачты. Э, бопту, бере берчи, эшек, 155 000дан экөөңдү, урод десе, тупой урод эшек. Так, 155 000дан эки гамбургер. Я, анау не керек эмес па? Туз, перец, кетчуп, майонез деген? Жок, ондай эчтеңке керек эмес, ичине салып бериңиз, болду. Эй, кетчуп, майонез жок ичинде. В общем, гамбургердин ичинде котлет жок экен. Жиктер деп кой, карындас, баурум, в общем, гамбургер бүт калып дейди го. Я, анау бир мысык жекет эттин биринчи. Эй, сендерде не бар өзү? Я, в общем, гамбургердин эки шетиндеги наны бар го, сол ак калды, в общем. Ичинде бир жасыл нези бар андай. Атын утуп калдым, хрен мрен дейма, не дейт сондай. Сондай зат гана калды, в общем. В общем, жаңа шөптү алабыз да, үстүнөн, в общем, жаңа нанды коебуз, астына нанды коебуз, болду сонымен. Гамбургер эмес, шмамбургер болот го. Короче, не бар, сону алып келе бериңизчи. Так, болду онда, эки шмамбургер и суу керек эмес кой жаңы? Э, керек эмес, сууң 55 000дан. Э, бопту, ондай болатын болсо, суу керек эмес, эки шмамбургер болду, э? Я, бопту, барыңызчы тез-тез. Так, все, хорошо, каз келем онда. Так, барып заказды алып келейик ал. Я. Мына өзі бір түрлі бір жер екен, бекер мына жаққа келдік негізі, е? Ой, білмеймін енді, ең қымбат жер дегенге осы жерге алып келген ғой сен, ұят болмасын, ары бері анау мынау сиыр бұзау деп ше? Ақшаң көп кететін болды байғұс. Ой, ақша деген жетеді, уайымдама, мен баймын ғой, білмейсің ба не? Енді все равно жалко бар ғой, білейін. Әй, ничего, нормально болады, өмір сүреміз ғой бірдеңке қылып енді. Ладно енді, сен өзі жақсы бала екенсің негізі, әдемі екенсің еще. Ой, енді екі шмамбургер заказ бересің бе, бар ғой, екеуін де төлеп беремін, бар ғой, или мегін жей сал, ұяма, смело ғой. Жоқ, біреуіне тоярмыз. А, мінекей заказдарыңыз келіпті ғой уже, иә, аха. Ал ас болсын, жеңіздер ал. Мынау анау тістелген алманы көрдіңіз ба? Е, тістелген алма неғып алып келгенсіңдер, е, ана бананың ішіне дым жоқ қой, неғып алып келгенсіңдер оның бәрін? Е, бұл короче андай ғой, барат андай не комплимент от шеф повара дейді ғой, сол ана алманы до конца жей алмадық та, бағана официант балармен ше, сол сендер жетіп жатсыңдар деп соны сендерге бергенбіз ғой негізі. Мына тістелген алманы неменеге алып келдіңіздер, соны түсіндіріңіздерші. Сіздерден біреу сұрады ма бұл тістелген алманы? А, бананды неғып алып келдіңіздер, түсінбедім сізді вообще. Неғып алып келдіңіз болғанда, жаңа өздеріңіз бірдеңке жегілеріңіз келіп отыр, соны до конца тістеп жей саласыздар ғой дегенім ғой енді. Анау не су алып келгенсіңдер ма, не су тұр ма ананың ішінде? А, қайсысының? А, мынаның ба? Жоқ, бұның ішінде пустой горок болып, просто ұят болмасын, елдер бірдеңке заказ беріп жеп отыр екен деп ойласын дегенбіз ғой. Е, базар жоқ, ресторан екенсіңдер сендер, е? Соны айтамын, бір түрлі екенсіңдер вообще. Енді өздерің ғой жаңа. А, айтпақшы, мына ішінде су бар, просто жаңа ішіне анау кім насвайын түкіріп отқан ғой ше, жаңағы біздің шеф повар, сол ішінде сондай, в общем, жігіттер. Не ас болсын, не дейміз енді, сол суды ішіп тұрғандар, еще че ішінде су болғандай сілекей ғой, енді сілекейді ішіп тұрғандар енді. Күшті екен. Е, базар жоқ, ресторан екенсіңдер кәдімгі ше, мына жаққа халықты алып келу керек қой сендерге ше. Е, халық біздің постоянный посетитель ғой, оған осындай тістелген алмалардың көбісін дайындап қоямыз негізі, по идее бар ғой. Е, оған ұнайды негізі осындай бананның сырты ше, сондай заттар, сол жеп кетеді, мына қазір последний время кемей кетті. Е, базар жоқ екенсіңдер, бопты, боссың, бара берші бауырым. Если че тағы бірден керек болса айтыңдар, сол счет керек болса айтыңдар, әкеліп береміз. Иә, болды, бара беріңізші. Так, все смело ғой, если че шақырыңдар, осы жердеміз, келіп тұрамыз. Иә, бірдеңке болса айтыңдар, үндемей отырмаңдар. Е, мыналар қатырды ғой, тістелген алма алып келіп. Өзі бір әзілі қой ресторан екен негізі. Иә, күлкілі. Тістелген алма әкеліп тұр ғой бізге. Ақшасын төлемей кету керек мына жерге вообще. Жалобы жазу керек негізі. Е, мен красный емес, просто жалобы жазатын же. Если че, решать ету керек болса, басқаша тілмен решать етеміз ғой. Базар жоқ екен, иә. Туған күнім менен, туған күнім менен. Туған күні, туған күні, туған күні менен.
Сендердин случайно туган күндөрүң эмес бу негизи? Жок, а чё, сен туган күн мене, Джессика, бүгін не? Жоғи, мен туған күнім емес. Ой, туған күндерің емес па не? Жоғи, туған күн жоқ бізде. Ой, мына қатырады кезіндер өзіндері, мына олар. Ой, қатырады кезіндер сендері? Ой, болды жо, 150 мүмін тағы шөт қорып қойдың өлен айтып берген үшін. Ой, сен қуасың ма, қандай өлен? Сенден біре сұрады ма не, өлен айтып берші деп не? Ой, сендер қатырасындары туған күндерің деп айтты ма не? Кім айтты? Ой, білмейм, біреу айтты әйтеуір, ой, болды 150 мүмін шөт қорып қойдың, ренжімеңдер енді. Туған күніменен. Е, мына алып тастау керек мына бәле батырлардың бірін. Жүруге мүшет береді ғой деген мына. Болды, бопты, все. Е, мына жақтан кетеміз ғой, минусқа кіріп отырық қой, плотно ше. Иә, иә, сол ғой, минусқа кіріп отырық қой сол. Е, давай счет сұрайық. Так, официант, счет! Рота, мен шақырып отырам, мен әр шақырған сайын 5 мың теңгеден келемін ғой негізі по идее. Счет керек болды ма? Бұл счет қазір беремін ғой, бауырым. Так, екеуінің жегендерін қосқанда, так, 2 гамбургер, ой, гамбургер бітіп қалды, все, 2 шмамбургер, так, 155 мыңнан, аха, так, 310 мың болады, одан тістелген алма, тістелген алманың әр бағасы 20 мыңнан, 2 тістелген алма, 2 банан 20-20 мыңнан 40 мың, 80 мың. Қандай тістелген алма санама қуасың ба сен? Шеф-поварларың айтты ғой, ма, комплимент от шеф-повара деп. Е, дұрыс қой енді, комплимент шеф-повара деген сөз, бағасы да менюдің ішіне кіреді деген сөз ғой, бауырым. Қумандыш, пожалуйста, ема. Короче, жазып қойдым мына жаққа, болды. Әрқайсысы 20 мыңнан 2 банан 2 не. В общем, 80 мың болады бағасы. Так, 310 мың, 390 мың болды ма? Так, пустой ана судың іші тағы да 10 мың. Так, 400 мың болды ма? Так, менің өлен айтып бергенім бар 150 мың. Так, ол так, 400 плюс 150, 550 мың. Е, мыналарың тек заряжать етіп отыр ғой кәдімгідей. Төлемейміз біз ана счетті. Төлейсіңдер еще как, төлемейсіңдер. Шықпайсыңдар ол аяқтан, лифт істемейді ғой если че. Е, мыналарың бар ғой, ема, болмайды мыналарың, дұрыс емес негізі сендердің бар ғой. Не істейсің енді, өмір ғой бауырым, өмір ғой. Так, жаңа өлен айтып бергенім қостым ғой, 155 мың, 155 мың деп қой, 150 мың. Е, так, нарау немесе ақша істейін деп отыр ғой, тағы 5 мың теңге. Так, обслуживание 10% бар, так, 10% бізде. Так, 550 мың болма, 55 мың теңге плюс, так, болады, 605 мың теңге болады, в общем, жігіттер, қыздар, 605 мың теңге счет төлейсеңіз, сізге қасперет бар, еще. Сендер вообще яттарың жоқ екен таза, 605 мың, мына тамақ емес, бәле ялдыңдар ғой сендер. Бұны айтам е, қандай 605 мың, менде вообще 6,5 мың бар, болды, басқа ақша жоқ. Если че, кредит оформить етіп жібереміз ғой, бауырым, че там? Эй, жоғи, қуасың ба, қандай кредит, кредит деген харам, алмай. Енді көре жатарсың енді бауырым, ондай болса қазір түнімен азанға дейін ыдыс аяқ жуып шығасың, сөйтіп ақшасын төлейсің, сөйтіп енді бір бәле қып енді. Или мына қарындас жуа ма, қарындас тазарақ жуатын сияқты бар ғой, и то фигурасы ат екен негізі бар ғой қарындастың, осы қарындас жусын негізі. Е, қума, қандай ыдыс аяқ, саған ыдыс аяқ жуатын қыз емес бұл, түсіндің ба, ешек наи. Е, в общем, 605 мың счет төлеп кеттіңдер, болды сонымен жігіттер. Так, мына жерді жазып тұрмын, 605 мың деп, болды, жазып қойдым уже, все, қолын қойдырып мына жақтан қазір. Еще кредит алдыра саламыз, айтып отырмын, кредит керек болса кредит айт. Е, в общем ше, менде 6500 теңге бар, келісейік конкретно. Давай мысалы 6500 теңге сен қолыңды тастап кетейін, сен өзің ары қарай бір бәле қыласың шөтті ше. Ха, 605 мыңды аламын, 6500 теңгені аламын, сосын, сосын, не істеймін ал сосын? Сосын сен бетіңе қарап отырайын ба, былай деп, а? Е, 605 мың теңге төлеп кет, болды ема. Е, бопты кредит болса кредит ема, бәле қылдың ғой, сен де бір ема. Е, бәсе бағанан бері сөйтпейсің ба, қазір тоқта, администратор шақырам, кредит оформ деп, 605 мың теңге счет жабылады. Рахмет сендерге, тамақтарың тәтті болды, ешектерім. Так, болды, счет төленді, рахмет келгендеріңе, мына ыдыс аяқты өздеріңмен алып кетсеңдер болады, бәрі пластмас қой, мусорға кететін зат, негізі по идее бар ғой. Ой, рахмет сендерге, бопты, жүр кеттік, Джессика болды. Рахмет, тағы да келіп тұрыңыздар, сіздер сияқты клиенттерді жақсы көремін. Пока. Қазар жоқ, лақауатыс етіп қалдық па дедім ғой, Джессика. Сол ғой, ё-моё. Не тамақты жеген жоқ ішеңіз, а нефтем 605 мың теңге төлеп кеттік ән. Сол ғой, блин, ё-моё, кредитқа кірдім ғой, блин. Ана жақта бассейні бар екен, хотя бассейніне түсіп алайық давай. Түсейін деп жатсың ба не бассейнге не? Иә, түсем бассейнге. Түсесің ба сен? Білмей тұрмын соны. Үстімді суығың келіп тұрған жоқ, ладно, түсіп көрейік ал. Мә, ана бассейндер терең де емес ғой, тура мен бойымен бірдей болып тұр ғой, а кәдімгідей. Екеуміздің бойымыз, сен бойың қанша негізі, Джессика? Менің бойым сенен ұзын әйтеуір, соны білемін. Ха, менің бойым так, бір ғой, бір метр ғой примерно ше. Менің бойым 1.80, если че не қыса. Базар жоқ, бойы ұзын қыздар жақсы ғой негізі ше. Әрине жақсы, бірақ жігіттің де бойы ұзын болу керек ол үшін. Че товар ғой, настроением түсіп қалды, қойшы, кеттік, қайтайық болды құрсын. А че, қайтамыз ба не, болды ма не? Е, қайтамыз, сен ана кімге айт тезірек барып.
конкретно қай сыныпқа түсетініңші, қай сыныпқа оқитыныңды, жаңа кімге бар, біз мұғалімге айт бар, ол сені күтіп отыр негізі ше. Жарайды, онда ладно. Жүр кеттік, мен сені апарып тастайын тезірек. Балаларға барайын сөйтіп. Негізі білейін, йо, қате болды, 605 деген жоқ, еще мен бой кішкентай деп, мен біраз әңгіме айтып тастадым, маған енді астрайнем болмай қалған қарашы, ема. Ладно енді, көлікке отыр тезірек, кеттік, үсті бас сусу қылып, ана көлікке отырайық, еще мынаның арендасын төлеу керек қой, маған плотна қадалдым негізі бүгін ақша жағынан бар ғой. Ладно енді, ана көлік соғылмасам болды ең бастысы. Жол беріңдер, жол болды, біз неге баратырық, емай. Ах, мектепке қарай. Так, Джессика, қатты ұста, ремейін так. Все, все, тағам ғой, аха. Так, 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 так. Жол, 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 родной, дорогой мой, гена мой, брат мой. Жайды, мына абонға шық. Уай, шо за придурок, ай. Мә, ешек десе бар ғой, емай, чуть болғанда құртып ала жүрдім, қаршышты бұл металл, кәдімгі жақсы металл бұл. Сразу мыжыласламайды да ше, ана консервная банка емес та ше. Уай, емай, мынау. Дан, ух, юна, вообще сынбайтын машина ма, бірдеңке ғой кәдімгідей. Абайласашы енді кішкентай Джонни. Мен абайлаймын ғой, не. Болды, короче, болды. Мына жаққа келейік, былай тоқтайық, былай. Болды, короче. Болды, короче, бұл Джессика барып ағай шақырып келесіз ба, или өзі шығама бір бәле қылады, соған барды айт сен, в общем, қысқасын айтқанда ше. Конкретно қай жақта оқығың келеді, сол жақта оқы, сен что-то слишком қымбат қыз екенсің кәдімгідей ше. Бопты, жарайды, ладно. Ар жақта мұғалім тұр екен, как раз бар сол жаққа, болды, мен балаларға барайын, е-мая. Все, жарайды, ладно. Так, балаларға барып қайтайын қазір. Сәлеметсіз бе, ағай, қалайсыз? Қарағым, қалайсың, ағай? Не болды, шештің ба, қай мектепке баратыныңды? Иә, шештім, ағай. Айта бер, ал, қай мектепке барасың, ал? Мен енді до конца білмеймін әлі, бірақ дегенмен енді мүмкін мен супергеройлар класында қалатын шығармын. Уай, молодесі. Супергеройлар класында итак адам көп еді, тағы да одан да көп болатын болды ғой, ә? Жарайды енді, ладно. Қалай болса да, супергерой болса супергерой. Иә, сол ғой. Жігіттер, чо там, Не болды, айтып берсейші, қалай болғаны? Короче, ем, ана қыз слишком қымбат қыз болды маған, жа, плотно отырдым бүгін ақшамен ше. Не қыса, ол өз білсінші, қойшы қай класқа түссе, сол класқа түссін, бірақ қалтадан жос көріп кетті бар ғой. Кішкентай Джонни. Джессика, уже кеп койдың ба не? Дану Гүлбан, мынақты естіп отырсың ба не? Айтып отқанымды? Иә, естіп отырмын. Егер де мен сендерге ауырлық тигізіп отырсам, ренжімеңдер. Енді өздерің ғой мені шақырып отқан арыда беріде. Ай, жоқ, іштен кетпейді, ема. Айта бер, чо там, не болды? Сөйлестің ба мұғаліммен? Иә, сөйлестім мұғаліммен. Короче, қысқасын айтқанда, мен супергеройлар класында қалдым. Қой, серьезно ма не? Иә, супергеройлар класында қалдым. Базар жоғы, құтты болсын, андай болса супергеройлар мектебіне қош келдің, қыздармен танысу керек қой саған әлі. Иә, танысып аламыз ғой. Базар жоғы, құтты болсын, молодец, е-майо. Конкретно кімді таңдайтын болдың, соны айтшы. Нені таңдау керек? Өтірік жынды болмаса ше, бәрін біліп тұрсың ғой, кім таңдайсың конкретно, кіммен жүресің, соны айтсай. Қалай кіммен жүресің, мен ешкіммен жүрейін деп отқан жоқпын бұл жерде. Мен вообще ешкіммен жүретін ойда жоқ. Может, кейін бір жүрем десем жүремін шығар мен, бірақ қазір емес ол. Енді қатырдың ғой, мынаның масқара ақшасы кетті ғой бүгін. Енді кетсе өзі сөйтіп кетіріп жатыр ғой, не істейміз енді? Короче, қысқасын айтқанда понятно все с тобой. Дану Гүлбан, Джессика, былай тұрыңдаршы, қоя тұрыңдаршы. Джессика, сен не? Сен супергерой класына түстің бе сонда, осылар таңдадың ба сен сонда? Таныс, иә, осыларды таңдадым, не болды? Сен не сонда, мен қолданып кеттің ба, мына черт урод тупой уродтарды таңдап, түсінбедің чота, Сен қолданатын ештеңе істеген жоқпын, түсіндің ба? Сен бар ғой, мен қолданып кеттік, түсіндің ба? Сен мені қолдан тастап кеттің, түсіндің ба? Ешек десем, мен уже сенімен бала шағаларыма аттарымды қойып қойдым ғой, уже тупой. Емай, немене бәле болды мынау? Сонда ешектер екенсіңдер, сендер таза бар ғой уродтар. Емай, менің қызым тартып алдыңдар менен. Мені тастап кетті. Ау, не болды қазір? Дан түсінбей қалдық қой, жігіттер не болды мынау? Білмеймін, қуып жүр ғой таныс чота. Жарайды енді, ладно, қуса да өзіне ғой. Ал, құтты болсын. Молодец, супергеройлық класына қош келдің. Ал, мінекей достар, осылай бізде бүгін, короче, осындай видео болды. Кішкентай Джонни Джессикамен свиданиеға барды да, в общем, четко, дерзко, как пуля, резкий кафеде, в общем, қызық официантпен отырды жігіттер. Надеюсь, сендерге бәрі ұнаған шығар деген ойдамын. Сендер әбден күлген шығарсыңдар енді. Егер де бұл видео ұнаса, біздің лайк таста, комментарий жаз, достарым, бөлісуді ұмытпа. Сенімен бірге боламын, мен Эдди Форбс, және де кішкентай супергеройлардың оқиғасы, кішкентай Джонни оқиғасы, пока!